Қайырлы кеш, құрметті көрермен, баспанаға бағыт бағдарламасы өздеріңізбен қайта қауышты. Жаңа маусым, жаңа студия, тікелей эфир уақыты да өзгерді. Әдеттегідей эфир тізгіншісі мен Дәулет Төлеутайұлы. Біз бүгін ел арасында көп айтылып жүрген 5-10-20, яғни шаңырақ бағдарламасы жайлы егжей-тегжейлі айтып, табыс көзін есептеуді үйренеміз. Үйдің бағаларын бірге есептейміз. Сондай-ақ өткен аптада президент жолдауына сәйкес аңсаған сәби бағдарламасы туралы айтып береміз. Жылына мемлекеттен қанша квота бөлінеді, осы кезге дейін елде қанша адам эко жасатты деген сауалдарға жауап іздейміз. Егер екі тақырыпты да қызықты десеңіз, тың ақпарат алғыңыз келсе, алдағы жарты сағатта бізбен бірге болыңыздар. Осы орайда қандай да бір сұрақтарыңыз бен пікірлеріңіз болса, 75-76-30, 75-76-56 тікелей эфир нөмірлеріне хабарласыңыздар. Нұрсұлтан қаласының коды 71-72, сонымен қатар 8-747-575-76-30 WhatsApp нөмірімізде бар. Тек сауалдарыңызды айтып, видео жолдауды ұмытпаңыздар. Бізге хабарласып, хат жолдаған кез келген көрерменнің сауалы мен өтініші жауапсыз қалмайды деген сенімдемін. Сіз үшін арнайы мамандардан жауап алып, қажетті кеңестер беріп тұрамыз. Ал ендеше бағдарламаны бастаймыз. Нұрлы жер мемлекеттік бағдарламасының жаңа бағыттарының бірі шаңырақ пилоттық жобасын тұрғын үй құрылыс жинақ банкі жүзеге асыруда. Ол мемлекет басшысының тапсырмасына сәйкес баспаналы болуды армандаған қазақстандық азаматтарға жеңілдетілген шарттармен несие беру мақсатында әзірленген. Жылдық мөлшерлемесі 5%-ке тең, яғни несие сомасының бастапқы жарнасы 10%, несие 20 жылға дейін беріледі. Биыл шаңырақ жобасын жүзеге асыру үшін бюджеттен 210 миллиард теңге көлемінде қаржы бөлу жоспарланған. Оның 90 миллиард теңге көлеміндегі алғашқы бөлігі тұрғын үй құрылыс жинақ банкіне түсіп үлгерді. Нәтижесінде шамамен биыл 7-8 мыңдай отбасы баспанамен қамтамасыз етіледі. Бағдарлама аясында өтінім беру онлайн түрде 17 тамызда басталған еді. Ол 17 тамызда басталған өтінім осы айдың 17-сіне дейін жалғасады. Сонымен бұл бағдарламамен қалай үйлі боламыз, кімдер үйлі болады? Осы ретте негізгі 10 қадамға тоқталып өтейін. Біріншіден, әкімдікте кезекте тұруыңыз шарт. Яғни биылғы жылы 1986 жылдан бастап 2010 жылға дейін әкімдіктерде баспанаға мұқтаж азамат ретінде тіркелген қазақстандықтар бағдарлама бойынша жеңілдікпен несие алуға өтініш бере алады. Екінші шарт, бағдарламаға қатысу үшін электронды түрде өтінім беру керек, яғни электронды түрде өтінім беру тұрғын үй құрылыс жинақ банкінің сайты арқылы жүзеге асады. Өтінім берілгеннен кейін 3 жұмыс күн ішінде сізге банкте кездесуді тағайындау үшін байланыс орталығының қызметкері қоңырау шалады. Банкте төлем қабілетіңізді белгіленген уақытта ғана растай аласыз. Тұрғын үй құрылыс жинақ банкі туралы келісім шартты бекітуіңіз керек. Ол үшін сіз тұрғын үй құрылыс жинақ банкінің кез келген бөлімшесіне барып, несиелік өтінім беруге белгіленген уақытта бекітіп ала аласыз. Келісім шартты бекіту үшін жеке куәлігіңіз жеткілікті. Төртінші қадам, төлем қабілеттілігін бағалаудан өту. Тұрақты түрде табысыңыз болса, атыңызда несие бар болса, оны енді төлеп тастау қабілеттігіңіздің әсер етуі мүмкін. Бесінші шарт, тұрғын үйді таңдау. Бұл кезеңде сізге тұрғын үй іздеп таңдап, кез келген бағалау ұйымы арқылы таңдалған баспаналы бағалап, сатушыдан тұрғын үйдің құқық белгілеуші құжаттарының көшірмелерін алуыңыз қажет. Алтыншы қадам, заем рәсімдеуге мақұлдау алу, яғни мақұлдау алу мерзімі 10 жұмыс күннен аспайды. Ол үшін сізге жылжымайтын мүліктің бағалау нәтижелерін, құқық белгілеуші құжаттардың көшірмелерін алып, банк бөлімшесіне келіп, қарыз рәсімдеуге және сіз таңдаған үйдің кепілі бойынша мақұлдау алу керек. Бастапқы жарнаны аударуыңыз керек. Жетінші шарт, жаңағын айтып өттім, бұл бағдарлама аясында ең төменгі бастапқы жарна үй сомасының 10%-іне тең. Ақшаны банк бөлімшелері, интернет банкинг, тұрғын үй құрылыс жинақ банкінің төлем терминалдарымен немесе өзге банктердің ұйымдарының интернет банкингі мен төлем терминалдары арқылы аударуға болады. Сегізінші қадам, сатушы мен сатып алу келісім шартын бекіту. Мақұлдау алған соң сізге нотариус арқылы сатушы мен сатып алу сату келісім шартын бекітіп, қажет болған жағдайда жұбайыңыздың кепілге рұқсатын алу керексіз.
9-шы қадам қарыз алу. Банкер жылжымайтын мүліктің сатып алу, сату келісім шартын және жұбайыңыздың кепілге рұқсатын өткізгеннен кейін банк заемы туралы келісім шарт бекітіп, халыққа қызмет көрсету орталығында немесе нотариуста кепілді тіркеу керек. Осыдан соң сізге қарыз беріледі. Оны, яғни, ары қарай пәтер иесіне аударады. Ең соңғы қадам сіз өз пәтеріңіздің кілтін алып, жаңа баспанаңызға көшесіз. Бұл бағдарламада әкімдік салған несиелік тұрғын үй бойынша бір шаршы метрге белгіленген бағалар құны да бар екенін ескертіп өтейін. Бұл жерде сіз бағдарлама аясында тек жаңа үйді ғана аласыз. Мәселен, Алматы қаласында әкімдік бекіткен баға 240 мың теңге бір шаршы метріне дейін болса, ал Нұр Сұлтан қаласы мен қала маңындағы аймақтарда 220 мың теңге, Шымкент қаласы мен Алматы маңындағы аймақта 200 мың теңге, Ақтөбе, Атырау, Ақтау, Түркістан, Қарағанды қалалары мен Қарағанды облысында шаршы метрдің құны 180 мың теңге деп бекітілген болатын. Ал өзге аймақтарда бұл бағдарлама аясында әкімдік салатын үйдің шаршы метрі 160 мың теңгені құрайды. Қымбатты көрермен, естеріңізге сала кетейін, үй алатын кезде табыс көзін растау міндетті болып саналады. Сіз негізгі кіріс көзі болған жағдайда ғана несие ала аласыз. Негізгі кіріске еңбек немесе кәсіпкерлік қызметтен түсетін табыс жатады. Егер сіздің негізгі кірісіңіз жеткіліксіз болса, онда сіз қосымша табысты қосып есептей аласыз. Қосымша кіріске зейнетақы және зейнетақы аударымдары негізгі кіріс болған жағдайда және де экологиялық төлемдер, тұрғын үй төлемдері кіреді. Егер сіздің табысыңыз несиені өтеуге жеткіліксіз болған жағдайда, сіз екі қосалқы қарыз алушыны тартуыңызға болады. Яғни бұны созаемщик деп жатамыз. Тағы бір ескертетіні, соңғы 6 ай ішіндегі отбасының әрбір мүшесіне келетін табыстың бір айлық көлемі 3,1 күнкөріс минимумнан артық болмауы керек. 2020 жылдың 1 сәуірінен бастап минималды күнкөріс деңгейі 32668 теңгені құрайды. Демек, 2020 жылы отбасының бір мүшесінің табысы 101270 теңгеден аспауы керек. Табыс көзін растау үшін де жан басына 10 айлық есептік көрсеткіш өмір сүруге деп алынып тасталады. Бұл дегеніміз, енді мен өзімнің тақтама сіздерге көрсетіп берейін, жаңағы минималды күнкөріс деңгейі қайдан шықты? 32668-ді біз 3,1-ге көбейтетін болсақ, бізге 101270 теңге 101270 теңге деген сан шығып отыр. Енді қараңыздар. Бұл адам басына көптеген оқырмандар, болмаса көрермендеріміз сұрақ қойып жатады. Менің табысым 150 мың теңге, сонда мен ала алмай қалам ба дейді. Енді қараңыздар. Бұл бір адам басында, бір отбасында. Егер сіздің әйелі мен күйеуі, яғни отбасында екі адам болатын болса, 101-ді біз автоматты түрде 2-ге көбейтеміз. Мен әзірге көбейту 2 дей салайын. Сонда шамамен 202540 теңге. Яғни сіздің қолға алатын табысыңыз 202542 теңгеге жетпесе, онда 2 адам ғана тұрса, онда бұл бағдарламамен үй алуға бірінші кезекте мүмкіндігіңіз бар. Ал егер де тек әйелі мен күйеуі, бала-шағасы жоқ делік, біреуі отбасында 150 мың табат, екіншісі 100 мың табат делік. 250 мыңнан асып кетті ме, онда сіздерге өкінішке қарай бұл бағдарлама аясында үй алуға мүмкіндіктеріңіз жоқ. Бұның санатында бала да қосылады. Егер де сіздің жаңағы екі адам бір баласы болса, онда автомат түрде 101 мыңды 3-ке көбейтіп отырамыз. Сонда 304 мыңның айналасында сома шығады. Енді тағы да бір мәселе, бұл бірінші кезекте сіздің табысыңызға байланысты. Енді бізде табыс көзін растау деген мәселе бар. Яғни сіз осы шаңырақ бағдарламасының бірінші кезең аясында сіз 1986-2010 жылы аралығында сіз үйдің кезегінде тұрдыңыз делік. Ары қарай банктен осы мақұлдаудың барлығын алдыңыз. Енді табыс көзін растау керексіз. Енді қараңыз. Бір адам басына мен не дедім жаңа, 10 айлық есептік көрсеткіш есептелінеді. 10 айлық есептік көрсеткіш. Бізде 1 сәуірде айлық есептік көрсеткіш сомасы өсті. Яғни 2778 теңге. 2778 теңге. Енді қараңыздар, 10 айлық есептік көрсеткішті біз 2778-ге көбейтейік. Яғни бір адамға 27780 теңге шығады. Бұл дегеніміз не? Минималды күнкөріс деңгейінен бағынағы ол бірінші бағыты сіз банктен табысыңызды растауға арналады. Екінші кезекте мына табысыңыз
Yani 27.780 теңге сіздің өмір сүруіңізге алынып қалатын сома. Енді қараңыз, сіздің айлығыңыз, жаңа айтқанда екі адамның мысалында келтірейін, әйелі мен күйеуі, мүмкін әйелі жұмыс істемейді, үйде баламен отыр делік, күйеуінің табысы 150 мың теңге. 150 мың теңге делік. Енді қараңыздар, ол адам басына дедік 10 айлық көрсеткіш, есептік көрсеткіш. Бұл кісінің өмір сүруіне 27.780 теңге керек, әйелінің де өмір сүруіне 27.780 теңге керек, бала шағаны да асырау үшін орта есеппен сол 27.780 теңге есептелінеді. Енді осының барлығын есептейтін болсақ, біздер шамамен 100 мыңның айналасындағы сома болады. Енді қараңыздар, мынаның барлығын қосып 150 мыңнан азайтқан кезде қалатын сома сізді кредит жабуға жетсе ғана банк арқылы сіз қарыз рәсімдей аласыз. Көрдіңіздер ғой. Құрметті көрермендер, міне дәл осындай алгоритммен табыс көзін растап, жақын арада қоныс тойын тойлайын деп отырған Әбдікәрімовтер отбасына әріптестеріміз де барып қайтқан еді. Олай болса сюжетке назар аударайық. Елордалық Бауыржан Әбдікәрімовтің отбасы жақында қоныс тойын тойлайды. Осыдан тура бір ай бұрын олар Тұрғын үй құрылыс жинақ банкі арқылы шаңырақ 5-10-20 бағдарламасына өтініш беріпті. Банк қойған негізгі талаптарға құжаттары толық сәйкес болып, бір ай ішінде рұқсат хатқа ие болған. Отбасы құрғаныма да 10 жылдың көлемі болған екен. Енді қарап отырсам, 10 жылдың көлемінде жалдамалы пәтерде тұрып келатқан жағдайымыз бар. Екі ұлым бар. Бір қызым бар, жолдасым бар дегендей. Міне, бүгін қыз жақсы жаңалықтың бірі шаңырақ бағдарламасына келіп, өзімнің тиісті пәтерімді көруге рұқсат беріп жатыр, сертификатын беріп жатыр. Үй жарық кең екен, 71 шаршы метр деп үйдің қағазын қолыма тапсырып отыр қазіргі таңда. Алғашқы жарнасы 1.800.000-дің үстінде төлену керек екен. Қазіргі таңда мен 1 000 000 ақшасын төлеп қойдым. Енді Құдай қаласа аржанда 800 мың төлесем пәтерлі болам ба деген ойдамын. Пәтерден пәтерге көшіп, баспана тауқыметін тартқан отбасының қуанышында шек жоқ. Бүгінде Әбдікәрімовтар секілді аталмыш бағдарлама арқылы рұқсат хатқа ие болған 146 отбасы пәтер іздеп жүр. Алғашқы жарна төленгеннен кейін банк азаматтарға тағы 2 ай көлемінде уақыт береді. Осы аралықта олар жергілікті әкімдік салып жатқан жаңа үйлерден баспана таңдай алады. Нұрлы жер аясындағы шаңырақ бағдарламасының негізгі мақсаты кезекте тұрған азаматшыларға максималды түрде қолжетімді баспанамен қамтамасыз ету. Тұрғын үй құрылыс жинақ банкінен 1 қыркүйек күніне есептен алатын болсақ, 11.868 өтініш қабылданған болатын. Оның бүгіндегі 146-тан астам 2 миллиард теңгеден астам соммадағы азаматшылардың бүгінде несие төлем қабілетін растап, өздерінің қолдарындағы қолхаттарымен бүгінде үй іздеуде. Жеңілдетілген несиені алу үшін салымшы шотына тұрғын үй бағасының 10%-ын жинауы тиіс. Әкімдік кезегінде тұрған азаматтар бағдарламаға қатысу туралы өтініштерін 16 қыркүйекке дейін электронды түрде бере алады. Шарттағы талаптарға құжаттарыңыз сай келсе, аз пайызбен баспаналы болуға мүмкіндігіңіз бар. 10 жыл бойы кезек күтіп баспаналы болып жатқан Әбдікәрімовтер отбасын құттықтаймыз. Иә, олар сияқты бүгінде 3 мыңға жуық адам баспана іздеу үстінде. Қайталап өтейін, 5-10-20 бағдарламасынан үмітті жандар нарықтан әкімдік салған немесе құрылыс компаниясы салған жаңа үйді ғана таңдай алады. Және де үлескер де бола алады. Яғни мемлекет кепілдік беріп отырған тұрғын үй нысандарына ойланбастан үлескер бола берсеңіздер деген біз бағытымызды береміз. Құрметті көрермен, алдағы уақытта біз тағы да шаңырақ бағдарламасына ораламыз. Ескерте кетейін, сайт арқылы онлайн өтінім берудің аяқталуына 10 күндей ғана уақыт қалды. Өзге де сауалдарыңыз болса, әлеуметтік желідегі парақшамызға жазыңыздар. Біз өзге сұрақтарға Инстаграмдағы баспанаға бағыт парақшасында да жауап береміз. Ал қазір халықтан сауал бөліміне кезек берейік.
Бағдарламамыздың екінші бөлімінде халықты толғандырған сұрақтарға жауап іздейтінімізді сіздер жақсы білесіздер. Биыл президент жолдауында айтылған аңсаған сәби, яғни жасанды ұрықтандыруға арналған квотаның 7 есеге дейін өсіруге тапсырма берген еді. Қазақстанда әрбір 6-шы отбасы бала сүйе алмай отыр. Олардың 30%-ы жасанды ұрықтандыру қызметіне жүгінуге мәжбүр. Жасанды жолмен ұрықтандыру әдісімен Қазақстанда ең алғашқы бала осыдан 24 жыл бұрын, яғни 1996 жылы дүние есігін ашты. Қазір ол өзінің отбасын құрды. Содан бергі уақытта бір балаға зар болған 30 мыңнан астам отбасы атана бақытын сезінді. Жалпы әлем бойынша соңғы 40 жылдың шамасында осындай жолмен 7 миллиондай бала дүниеге келді. Бедеулік мәселесінің өзектілігін ескере отырып, мемлекет 2010 жылдан бастап эко әдісін біразын бюджет қаражат есебінен жасауды қолға алған еді. Сол жылы алғаш рет бала сүйуге мүмкіндік беретін бұл шараны қолдануға 100 квота бөлінді. Қазір оның саны жылдан жылға артып, 1000-ға дейін жеткен еді. Ал ақылы экспрокорпоралды ұрықтандырудың құны біздің елімізде 650 мың теңгеден 1,5 миллион теңгеге дейін жетеді. Атап өткенімізде экоға жылына тек 1000 квота бөлінсе, бұдан былай, яғни 2021 жылдан бастап 7000 квота бөлінетін болды. 7000 квота 7000 отбасыға деген үлкен үміт. Құрметті көрермен, аңсаған сәби бағдарламасына байланысты мемлекеттен берілетін тегін квота кімдерге бұйырады? Кезек реті қалай қаралады деген сауалдар көптеген көрерменді мазалайтыны анық. Біз осы тақырыпқа қатысты толық ақпарат алу үшін биология ғылымдарының докторы, дәрігер, репродуктолог, эмбриолог Салтанат Байқошқаровамен байланысқа шығып отырмыз. Салтанат Берденқызы, қайырлы кеш, сіз тікелей эфирдесіз. Амансыз ба? Саламатсыз талды. Салтанат ханым, бірден тікелей эфир болғандықтан сауалымды қойсам, енді елімізде осы уақытқа дейін жасанды жолмен 22 мың сәби дүниеге келген екен. Бұл көрсеткіш салыстырмалы түрде қанағаттандырарлық па? Иә, қанағаттандырарлық деп айтуға болады, өйткені жасап жатқан жұмыс өте нәтижелі. Бірақ бір қиындығы сол, көп адамға бұл қол жетімсіз. Сол үшін жаңа квоталарды көбейтіп жатқаны да сол мемлекетіміздің. Бүгінгі Салтанат ханым, бүгінгі тақырыпқа қатысты тілшілеріміз халықтан сауал жинаған еді. Соғанда назар аударып өтсек, бізде видео сауалдарымыз бар. Біздің демографиялық ахуалда мына бала санын көбейтудің әрбір мүмкіндігін біз пайдалануымыз керек. Осы жерде тек бір сауал туындайды. Мысалы, бұл жаңа квотаны бөлу қалай жүзеге асырылады? Бұл жерде мысалы әлеуметтік жағдайы жастардың тағы сондай-сондай басқа да мәселелер ескеріле ма деген сауал туады. Салтанат ханым, жауап берсеңіз, квотаны бөлу қалай жүзеге асырылады? Кезекке қарайсыздар ма, әлде жас жұбайлардың жастары ескеріле ма, әлеуметтік жағдай ескеріле ма? Бірінші кезекте қайда қараймыз, нені ескереміз? Бұл жерде тек қана медициналық көрсетілімдер ескеріледі. Ол көбінесе жас жұбайлар, өйткені жаңағы өзінің аналық ұрығы бар, өзінің аталығы ұрығы бар, сондай жұптар. Енді олардың ішінде әрине 40 жастағы да кездесіп қалуы мүмкін, бірақ көбінесе ол жастар, өйткені жастарда ұрық сапасы жоғарылау және де саны да көбіректеу болады. Сол себепті бұл медициналық көрсетіліммен жасалатын әдіс. Әсіресе мынау квотамен, өйткені мысалы квотасыз ақылы түрде ол кез келген әйел баруға мүмкіндігі бар, өйткені ол барғанда өзінің мүмкін бір-екі ұрығы болуы мүмкін, бірақ мүмкіндігі болса оны дәрігер алады осы бағдарламаға. Ал енді квотаға бару үшін ол үшін арнайы кезекке тұрып, арнайы консилиумнан өтіп, соның ішінде жаңағы осы болжам бойынша нәтижелілік егер 30-40%-дай болатын болса, сонда сол нәтижелі топ алынады осы кезекке. Кезекке тұру үшін ол жергілікті өзінің гинекологына бару керек, қаралу керек, тізімге тұратындай жағдай жасау керек, және де репродуктолог мамандардың несі керек, қорытындысы керек. Сол қорытындыға байланысты
Бұл нәтижелі топқа жатады. Күйеуінде ұрық бар, әйелінде ұрық бар. Бұлардан 35-40%-дай нәтиже алуға болады. Бір жасағанда деген қорытынды берілсе, онда жергілікті жаңа гинеколог тізімге тіркеуге алады. Және де бұл тіркеудің бәрі облыс орталықтарында, немесе үлкен қала орталықтарында, денсаулық сақтау департаменттерінде сол жердегі бас акушер гинекологтар өздерінің тізіміне алып отырады. Облыс бойынша бір тізім болады, үлкен қала бойынша тізім болады, соны сол тізімге кіргізеді. Сол жерде кезекті күтеді. Бұл жерде әлеуметтік жағдайға қаралмайды. Өйткені әлеуметтік жағдай бұл жерде оған байланысты болса, онда медициналық көрсетілім қайда қалады? Бұл технология, таза медициналық технология. Түсінікті. Салтанат ханым, міне дәл қазіргі уақытта біздің бағдарламаның WhatsApp нөміріне де сұрақтар келіп жатыр. Осы бетте соған да тоқталып өтсем, бала сүйе алмай жүргенімізге 5 жыл болды. Еконы енді ойлап жүредік. Осы мемлекеттік квотаға ілігу үшін алдымен қайда баруымыз керек? Не істейміз? Құпия түрде бұны жасауға бола ма дейді, ешкімге айтпай. Негізі ешкімге, біз кімге жариялаймыз? Дәрігер ешкімге жарияламайды, өздері жариялайды. Әдетте апасына айтады, атасына айтады. Солар бәрі қаржат жинап жатады, тағы да басқа әкпесіне айтады дегендей. Сондықтан дәрігер оны жариялап ешкімге айтпайды. Тіркеуге тұрғанда да оны ешкім жария жасалмайды. Енді 5 жыл отасқанына 5 жыл болатын болса, мүмкін оның себебі басқа нәрседе шығар. Мүмкін эко жасап керегі жоқ шығар. Оны сауатты репродуктолог дәрігерлерге бару керек. Біздің орталықтарымыз мысалы осы Қазақстанның 9 қаласында бар. Сол жердегі репродуктологтарға барса, олар анық қанығын толық айтады. Мүмкін табиғи жолмен көтеретіндей мүмкіндік бар шығар. Сондықтан ол 5 жыл 5 жыл мерзім маман ретінде енді қатты ұзақ емес деп айтқыңыз келіп тұр ғой. Жоқ, ұзақ. 5 жыл ұзақ. Бірақ оның ішінде мүмкін дұрыс емделмеген шығар, мүмкін дұрыс дәрігердің қолына тимеген шығар, мүмкін барлық технологияны қолданбаған шығар. Сондықтан оны түбегейлі білу керек та, не себепті, себебін анықтап, содан кейін барып қана айтуға болады. Тілшілеріміз жазып алған тағы бір сұрақ бар екен, халықтан алған сауалға кезек берейік. Иә. Бала деген бауыр ет қой, отбасылар бар, балалы бола алмай жүрген. Соларға енді үлкен ол көмек сияқты, иә, балалы болуға бір үлкен үміт сияқты. Бірақ бұл қай, біріншіден бұл үлкен қалаларда ғана бола ма? Біздің 50% халқымыз ауылда жерде тұрады. Олардың да сол ана әке болу бақытына мүмкіндік бар бола ма, жоқ па? Бұл көрерменіміз енді ауыл мәселесі толғандырып отыр. Ауылға жете ме сол, ауылдың адамдарына квота бөліне ме деп тұр. Әрине, бұл жерде таңдамайды ғой, ауыл қала деп. Мен жаңа айтқандай, 14 облыстың орталығындағы денсаулық сақтау департаменті тізім жасайды. 3 қала, үлкен қала, Нұр-Сұлтан қаласы, Алматы қаласы, Шымкент қаласының қалалық денсаулық сақтау департаменттерінде тізімге тұра алады. Сондықтан ауыл қала деп бөлінбейді. Түсінікті. Салтанат ханым, менде бір соңғы сұрақ. Осы президенттің жолдауы шыққан кезде осы квота бөлінеді, 7 есе көбейеді дегенде сіз маман ретінде қандай сезімде болдыңыз? Мен керемет сезімде болдым, өйткені біз күткен жоқпыз. Ондай осыншама 7 есе көбейтеді деген ондай хабарды күткен жоқпыз. Біз көптеген хат жаздық, оған дейін көптеген жаңағы жоғары жаққа, денсаулық сақтау министрлігіне, үкімет басшылығына хат жаздық. Бірақ тура енді біздің күткеніміз мүмкін 2 есе көбейтетін шығар деп ойладық. Ал енді 7 есе көбейту ол керемет қуаныш. Ол үлкен қуаныш, ол 7000 отбасыға үлкен бір үміт сыйлағалы отыр, иә. Салтанат ханым, уақыт жауап бергеніңіз үшін рахмет. Бізбен тікелей байланыста болған биология ғылымдарының докторы, дәрігер, репродуктолог, эмбриолог Салтанат Байқошқарова болған еді. Құрметті көрермендер, енді уақытымыз өте тығыз. Бүгінгі айтарымыз осымен тамам. Шаңырақ бағдарламасына өтінім беру келесі аптада аяқталатын естен шығармаңыздар. 1986-2010 жылдар аралығында үй кезегінде тұрған азаматтар әлі де өтінім беріп үлгересіздер. Мен сіздермен сәрсенбінің кешіне дейін қоштасамын. Келесі бағдарламада
қарағанда көпті алаңдатқан зейнетақы қорындағы ақшаның бір бөлігін кімдер қалай алады, не істейміз деген сауалға жауап іздейміз. Олай болса, 9 қыркүйек сағат 20:30-да баспанаға бағытты өткізіп алмаңыздар. Баспанаға бағыт беру бізден, әрекет ету сізден.